Әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры жергілікті резервті қаржыландыруға 4,5 миллиард теңге бағыттады. Сондай-ақ биыл жарналар мен аударымдардан түсетін қаржы көлемі де артты дейді мамандар. Қорға 8 айда 3,7 миллиард теңге құйылыпты. Оның 2,4 миллиардын жұмыс берушілер, қалғанын жеке кәсіпкерлер аударған. Айта кетейік, биыл стационардағы медициналық көмекке 4,8 миллиард теңге төленген. Медициналық мекемелерде 28 мыңнан астам адам ем алған.